Исәнімсіз тұрудан тұр эфирді Татарстан хабарлары студиеде Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Чемпионлыққа ілткені ел. Мақсатшан, тырыш, ашанышлы. Олимпиадада икінші орын яулаған Андрей Лариков яжыл үзәндә нинди шартларда зур спортқа келген. Олимпия призерының бірінші сөзлары білен Айзат Шаймардан фаралашты. Қазанда сифатлы медицина һәм уңайлы шартлар тудыру үшін ниләр эшләнеле? Капиталь ремонт бик керек, біз аны көтәбез. Мана Руслан студияны белеште. Кеше шәһәрләргә 5 миллиард сум. Наверное, кусочек. Нам все здесь важно. Татарстанның қойсы шәһәрләре төзекләндіру грантларына дәғуа қыла ала. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Тұрмышыңдағы иң зор жеңуіңе ол шаңғы юлы аша келе. Бүгін Татарстан спортшы Андрей Лариковның ұшына сейіні. Кеше бүтін республика диярлік телевизор экранына түбәліп, Россия шаңғышыларының эстафета ұзуын көзетті. Араларында Яшыл өзенде туып өскен қазір Түбән Камыда шлеуші Андрейнің болуы бұл ұзышыны тағында мауықтырғы шетті. Юққа түгіл, Андрей біздің ел командасына күміш медаль кетірді. Алда тағын бір ұзыш. Әлігі көз тидірмес үшін әтиянесі журналистлер білен аралашмай. Әмін аны білушілер өз шатлығын Айзат Шаймардан фаша жеткірді. Андрей Лариков эстафетаны бірінші баштап жіберді. Классик стилде ол дистанцияны 3 топқа иленді. Норвегия, Швеция, Италия һәм Франция шаңғышыларын артта қалдыра. Қазақстан спортшысынан соң икінші болып эстафетаны тапшыра. Ахыр шекте жиылма команда исәбе белән біріншілікні Норвегия яулай. Россия шаңғышылары исә икінші орында күміш медальлі болдылар. Шаңғыда шабышыны кеше бөтін ел дулқынланып күзетті. Айрыша Яшыл Өзеннің 9-шы лицейінде. Андрей Лариков мұнда 11 ел оқи. Бүгін хатта махсус дәресіне де ол қатнашқан ярышқа бағыштадылар. Бик бұршылдым анын үшін, шантландым анын үшін. София Ахмадшин Андрей Ларковның класс жетекшісі. Көп уақытын ярышларда ұздырса да оқығанда тырыш еді деп еске ала оқытушысы. Мақсатшан, тырыш, ашанышлы. Дәрістеріні қолдырса да, оқиды бігі әйбет. Андрей Ларковның бірінші топыр шаңға басылары нәк мұна шушыннан башланған бұ, 11 ел дауамында Андрейнің білім алған Яшыл Өзен шәһәрінің 9-шы лицейінің шаңғы базысы. Нәк мұна шушындай ғадәти шаңғыларға басып, аның спорттағы елі Олимпия ойындарына қадар кетіре. Мирашушы мәктәпнің кішкене майданында ол бірінші күнігілерін ішлей баштай спортта бірінші стазы Федор Моисеев аның бірінші ярышта қатнашқан бір кетмесін де тауып бізге көрсетті. Занял тут пятое место на школьных лыжах. Андрей Лариков профессионал спортқа бік сұн кіріп кетті дей тренері. Андрей, я говорю, ты давай иди в лыжную секцию. Мен оның сәләтін көріп, әйді, шоңғы секциясына юр деп үнді едім. Әмі ол музыка мәктебін тамамлағаш қана зор спортқа кіріп кетті. 8-ші сыныфта. Бұл зор спорт үшін сұн сұрок болып саналы. Жизнь спортсмена проходит очень стремительно. Андрей Яшыл Өзенде спорт мәктебінде сұңырақ Қазанда Еділ бойы спорт академиясында білім ала. Қазір Түбән Камыда яшай. Шоңғыдан тыш ішкі істер министрлігінде ішлей. Всегда находимся в разъездах. За последний год, вот я так подсчитывал, дома получается полтора месяца буквально. Андрей Лариков зор ярышларда әлі 8 ел әлі қатнаша башты. 2010 елда Дүния Кубығында, 2015 елда Қышқы Универсиадада чемпион қала. Узған ел Дүния чемпионатында исә күміш медаль яулай. Андрей Лариков – это наша гордость. Андрей – ол біздің ғұрырлығыбыз. Оның білен ол 10-шы сыныфта оқығанда таныштым. Біз аны Татарстан жиылмасына алдық. Ол шунда өзін үзет спортшы деп көрсетті. Андрей өз үстінде ішлерге әзірейді. Шул уақытта аның олимпия чемпионы болу мақсатын қойғанын аңладым. Олимпиадада күміш медаль яулаған 28 яшлық Татарстан спортшысына әлі еркін суларға ерте алда 50 шақырымға шабасы бар. Онда да Андрей Лариков қатнашыр деп күтілі. Айзат Шаймардан, Фалина Мусина, Ильшат Мухамедов һәм Ринат Сафин. Яңа ғасыр кнала. Россия шаңғышылары шул есептен яқташыбыз Андрей Ларковның оңышлы шығышы білен Татарстан президенті Рустам Миңнеханов қытлау юлады. Спортшылар зур ұсталық, бек яқшы әзірлік, шылайық жиңуге ұмтылыш хәм рухи күш бірдәмлік көрсетті. Олимпиадада қатнашушы спортшыларыбыз бен ғұрурланабыз, олар үшін жан атабыз. Шын көңілден Россияданың яқлап оңышқа ерішулерін тілебіз дейлі қытлау хатында. Татарстан спортшылары үшін бұл олимпиадада үшінші медаль Маңахадар Анна Нечаевская шаңғы ярышында бронза, Евгений Тарасова фигуралы шоуда күміш медаль яулаған еді. Бұл Қазанның Солмашы бестесінде Тоби Пирті Борисковада фельдшер акушерлік пункті әтонышылық бестесінде ошығыш ярдәм станциясы ашылашы. Қазанда 25 сырқауханаға капитал ремонт ясала. Бүгін башқаладағы сәлеметлікті соқлау тармағы шәлінігі хоқында әшілікле Душәмбі кеңешмесінде сөйлештілер. Холқа сифатлы медицина қызметі көрсету үшін тағын инди шаралар көрілі. Руслан Хысындинов репортажы.
Сира урамында урнашкан хатын-кыз консультациясында күн сайын йөзләгән пациентны кабул итәләр. Бина 1982 елда төзелә, 10 ел элек өлешә капиталь ремонт ясалган. Хәзер яңа җиһазлар сатып алырга кирәк. Инженер шелтәрләрен жылыту системасында алыштыру зарур. Хастахана ремонт программасына инде кертелгән, апрель айында биредә эшчеләрнең килүен көтәләр. Безгә бу капиталь ремонт бик кирәк, без аны көтәбез. Бездән башка аны хатын-кызлар да көтә. Бу бинада 40 меңнән артык хатын-кыз дәвалана елга. Казанда тагын 5 хатын-кыз консультациясендә дә капиталь ремонт булачак. 21 медицина учреждениесендә шулай ук төзекләндерү эшләре планлаштырылган. Әтиздән 18-нче хастахананың үзендә травмпункт төзеләчәк. Травмпунктларның аерым биналарда урнаштыру концепциясеннән баш тартты. Кеше имгәнүләр белән килгән очракта да аңа башка ярдәм дә кирәк булырга мөмкин. 52 объекта первичной сети. Бер юлы 52 объектта ремонт баруы бу Казан өчен генә түгел, ә республика өчен дә тарихи вакыйга. Хатын-кыз консультацияләрендә дә ремонт узачагы зур шатлык. Казанда хаманда ак халатлы хөнәр ияләре җитми, аеруча шарттар белгечлекләргә ихтыяҗ зур. Лаеклы ялда булып та эшләүче табиблар саны 10%-ка кимегән. Узган ел югары уку йортын тәмамлаган 200-гә якын дипломлы яшьләрне эшкә алганнар. В регистратуре могли бы быть вежливее, а так вроде как бы все нормально, хорошо относится. Хожу в поликлинику, там сейчас ремонт делается, наполовину сделали. Обслуживание нормально. Все зависит от самого человека. Если человек был жизненно настроен, то есть он не будет замечать, если ему невежливо отвечать. Пациентларга булган мөгаләме, медицина сифаты табиплар алдына куйылган төп таләпләрнең берсе булып кала. Бу уңайдан уңышлы эшләп килүче Дустана Сырхаухана проектын тормышка ашыру дәвам итә. Руслан Хусынов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Оларга ремонт кирәкме, оларныкы өр-яңа. Бүген Мамадыш бистәсе совхозында күп фатирлы йортны кулланылышка тапшырдылар. Ул арендалы торак программасы буенча төзелгән. Әле буяу исе дә җиләп бетмәгән 30 фатирның ачкычларын бюджет тормагында эшләүчеләргә районга килгән яшь белгечләр алды. Республикада махсус программа 2013 елдан эшли. Мамадышта тагын 170 гаилә аренда буенча фатир алырга чират тора. Бер бүлмәле квартира мин үзем генә. Бөтен уңайлыклары да бар, бөтен мебель. Техника буенча да бүтін нәрсесі де бар. Меңа бик ұшады, жылы квартиралар. Бүгін Бейктау аша ұзышы машина ертушілерінің юлын су ташқыны бүлді. Орыны білен транспорт бүкісі де бар иді. Жәулелерге де урау юллар ізлерге тұры келем. Февраль ойында күлдәуі қоян барлыққа келген. Хәм нешік бір соқсыз ғамәл бүтін коммуналь қызметіні ояққа бастырала. Гүлна Сайфедин вашул хақта. Февраль ахырында кыяр жылытып, юлларда күлдә үгләр жиылган еллар була, тик мынысына табиғат сәбәпші түгел. Бейіктауның үзәк урамында бүгін жәулелер юлдан узар өчен кыры җир эзли. Якында яшәүчеләр сүзләренчә, су инде узган атна ахырында барлыкка килгән. Субота точно су бар инде, мондай түгел юл, әз-әз генә ие. Бүгін инде авария чыганагына махсус техника бара. Су үткәргешнең үзәк торбасы тишелгән. Коммуналь хезмәттәгеләр фикеренчә, җирле эшмәкәрләрнең берсе торбага дөрес су ташмаган. Акчаны яңга калдырасы килгән диләр. Они уже врезались, скорее всего, но неправильно поставили колодец, поэтому он сломал трубу. Алар инде су торбасына ялганган күрәсең, ләкин куйыны дөрес урнаштырмаганнар, шуңа ул торбаны вата. Быжыралар да куйганнар, әмма төбе җәйелмәгән. Нәтиҗәдә быжыралар җир белән бергә уйный башлаган. Врезка не сделана. Только это колодцы ставили, и это порвался. Үзенең ялганламауын испатлап, эшмәкәр шул урынны күрсәтә. Кран не стоит здесь. Как можно, может быть, врезка сделана там? Коммуналь хезмәттәгеләр ширатында кое я бөтенләй урнаштырылмаган, я дөрес куйылмаган дип фаразлый. Шуңа да эш озак бара. Туңган җир аша торбага барып җитү өчен генә дә 3 сәгать вакыт кирәк була. Торгызу эшләренә киткән чыгымнарны эшмәкәр капларга тиеш. Бу якынча 20 мең сумга төшәчәк. Гөлнәс Сәйфетдинова, Альбина Миннебаева, Мирзалишев, Яңа ғасыр каналы. Чистой Алабуга һәм 100 меңгә кадәр кеше яшәгән Татарстанның башка кеше шәһәрләре танымаслык үзгәргә мөмкин. Республика Россия Төзелеш министрлыгы игълан иткән грантлар конкурсына әзерләнә. Тарихи җирлек һәм кеше шәһәр территорияләрен төзекләндерү буенча иң яхшы проект уйлап табучыларга аларны тормышка ашыру өчен федераль үзәктән 5 миллиард сум акча биреләчәк. Бу хакта Россия Төзелеш министры Михаил Мень 17 гыйнвар көне Коломнада узган форумда игълан иткән иде. Иҗтимагый урыннарын тәртипкә китерү буенча күпләргә үрнәк булган Татарстанга бу конкурс нәрсә белән файдалы булачак? Алдагы репортаж. У нас город небольшой, так как АУ, поэтому каждый, наверное, кусочек нам все здесь важно. Яшел Үзән шәһәрендә 99 меңгә якын кеше яши, димәк, ул да кеше шәһәрләр арасындагы конкурста катнаша ала. Родина мәдәният йорты янындагы менә шушы паркны төзекләндерү проектын тәкъдим итмәкчеләр. Әлеге мәйданга яңа сулыш өрү мөмкинлеген яшел үзәннәләр уңай кабул итте. Бик мөһим. Безнең яшьлек шунда узды.
Приезжали бы очень много людей с Волска, с Зеленодольска, с города Мирного. Утрептарлария, Тинде, Овашларбулса, Китабухарлария, Хаманда Камбилларна, Утрепуна Виринде. Холык фикері конкурста қатнашқан проектларды бәйелегенде тіп көрсеткішлерінің бірсі болашақ. Шоңада берді келесі дүшәмбі күнді жәмәғат тыңлаулар өтерге тиеш. Яшыл өзенде шындай тәжірибе білен шәхәр қолын авангард паркын яңартқанлар. Федерал конкурста жеңу үшін территорияның тарихи ізін сақлап қалуда мүхим. 40-шы елларда түзілген мәдәният йорты Ленин һәйкәле совет чырын тасвирлаған менә шушындай сыннар. Олар барсы да зур бір дәуірне тасвирлый һәм төзекләндерүдән соң әлбәттә совет рухы сакланып қалачақ. Бұл конкурса 21 Татарстан түбегі қатнашыр деп кетіле, олар арасында Алабуға хәм Шестай, барлығы 80 жеңуші сайланашақ шуларының 20-сі федерал хәм түбег дәрежесіндегі тарихи жерліклер. Оларға 50 миллион сомлы грант қоралған. Қолған 60 жеңуші 4 түркімге бөліні бәйеленешек. 10 мүнгі қадар кіші ешеген шахарлар 30 миллион сомға дағуа айте ола. 20-ден 50 мүнгі қадар кіші ешеген шахарларға 80 миллион. 50-ден 100 мүнгі қадар қолақ ешегенлеріне ісе 100 мүн сомға қадар грантлар қоралған. Мәселен, халық саны 74 мінгі яқын Олабуға 100 миллион сум ұталса, 15 мінгі яқын халқы бұлған мамадышлылар 50 миллион сумға үміт ете ала. Ә 8 мінгі яқын кіші ғымыр өтуші лайыш шәхәрі 30 миллион сумлы грантқа дағы ақыларға мүмкен. Қазір іштимағы пространстваларын түсікләндіру мүмкенліклері қоқында сүйләшілер олып барыла. Мұның үшін кіші шәхәрлерінің тарихи һәм мәдәни мирасын барларға керек. Муниципаль берәмліклер дәнішлерге конкурс шартларын аңлатырға. Бұл іште юл картасы болырға тиеш, дейді Татарстан президенті. Айгүл Бәдірдинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз солдағы минутларда. Кемнер білен шырашалар, хәм нәрселер хақында фикір алышалар. Здравствуйте. Здравствуйте. Познакомлю. Президентлікка кандидатларының тібәклердегі штаблары шәнлігі хақында Гүзәл Әлімова. Шет елден келіп күзетәләр. Алар тілек білгірділер, тағын енді міне Қазаннан башқа бүтін біздің шәһәрлерде тоже барып қарарға. Халықара күзетушілер Татарстанда не ішләйәшәк? Гүлнәс Сәйфединова шул хақта. Бүгін Қазан Кремлінде Рустам Миңнеханов Францияның Россиядегі ғадәттен тыш һәм тулы вәкаләтле ішісін қабыл итте. Алар хезмәттәшлекнең яңа юнәлешләре турында сөйләште. Товар әйләнеше узган йылдан үсеш күрсәтә, Франция мәгълүмати технологияләргә өстенлек бирә. Быел Иннополиста Шнайдер электрик инновацияле үзәк ашар дип көтелә. Алабуга махсус икътисади зонасында Air Liquide компаниясе кислород һәм азот җитештерү заводы, Сангабен төрекләр белән берлектә пыяла заводын ачты. Илче Татарстанның туристлар өчен дә кызыклы булуын белдерде. Ул үзе Казан белән Александр Дюма язмаларын укып кызыксына башлый. Ояларда Иннополиста Казанның 33-нче мәктәбендә була һәм татар театрына барган. Татарша пьесы карадым, бик матур, кызыклы. Россия белән Франция мөнәсәбәтләре яңа тизлек белән үсә. Президент Путин Парижда булды, безнең президент Эммануэль Макрон май аенда Петербургта икътисади форумда мактаулы кунак буларак катнашачак. Нам важно сохранить наши контакты на уровне бизнес-структур, на уровне наших регионов. И мы также видим, что интерес наших коллег из провинции Франции, он тоже высокий, как и у нас. Ауылларда кинозаллар булдыру һәм кино сәнгатен үстерү Мәскәүдә Бердәм Россия партиясе вәкилләре моңа кагылышлы программа хакында фикер алыша. Төп игътибар авыл җирлекләрендә балалар кинематографиясын үстерүгә юнәлтелергә тиеш. Россия башкаласында кичке якта узган партиянең югары советы бюросы утырышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Монда шулай ук партия проектлары буенча фикер алышалар. Алар барлыгы 14. Алар арасында торак коммуналь хуҗалык, өлкән буын, демография, шәһәр мөхитенә кагылышлылар бар. Рөстәм Миңнеханов утырыштагыларны Татарстан тәҗрибәсе белән таныштырды һәм бу өлкәдәге проблемаларны сызыклады. Аларның берсе кадрлар җитмәү. Нет специалистов. Нет поставщиков тех атрибутов, которые нужны для городских пространств. Поэтому первое, это надо организовать обучение. Ну, понятно, что в крупных городах это есть, но мы же каждый муниципалитет идем, каждый город. Поэтому самое главное, наверное, нам надо задействовать архитектурно-строительные наши университеты, учебные заведения, где мы могли там вот какие-то компетенции передать этим людям.
Бүгін парламент башлығы Фәрид Мұхаммедшин Россия журналистлары бірлігі рейсі Алексей Вишневецкий һәм бірлік сәрқатибе Юлия Загитованы қабыл итті. Шырашуда Татарстан журналистлары бірлігі рейсі Рима Ратникова да қотнашты. Ол қунақларға республикада шығып келуші басмалар һәм телевидение радио шәнлігі турында сөйледі. Республика бірлігінде 1300 қалам иесі есепләне, оларға Россияда ғана түгел, шет елдерде де ихтияж бар. Келешекте ике ұйышма Татарстан журналистлары бірлігі білен Россия журналистлары бірлігі арасында қызметтестікті жойға салу турында сөз қойыштылар. Телевидение, радио һәм газета битләрендә сайлау алды агитациясе башланды. Президентлыкка кандидатларның ышанычлы вәкилләре катнашында беренче чыгышлар бүген безнең телеканалда узды. Дебат вакытында алар илнең икътисади үсеш стратегиясе хакында фикерләре белән уртаклашты. Толырак алдагы репортажда. Здравствуйте. Теледебатларны илнең икътисади үсеше стратегиясе темасы ача. Впечатление хорошее. Хиски чирешләр әйбәт, фикер алышу өчен бүген иң мөһим темаларның берсе сайланган. Весело, интересно. Горячо. Бір тема бойынша іш сұрау, бұ санкция шартларда ил өсіші, істінліклі өсіш нықталары хаманда тәбәклерінің орны, хәр шығыш қақыратта айрым сұрау, екі сұрауға екі шәр минут, хам сыңғысына минутта 20 секунд уақыт берілі. Біздің ил зор, халық көп, кімгіне юқ, ебітінісін әйте бітірге, но енді 5 минут, нешәдір секунд білен ғана болмастыр енді. А бұлай бек яқшы, бұлай бек рахмет. Әр қашан, өз сіздерім білен сөйлем, шоға көре, меңа әр бір нехәтлі сұрау көбірек берселер, мен ашу қатылы көңілдірек. Шулайда қар форматтың өз істінлігі бар дейлер. Хорошо, что время сжатое. Уақыт аз болу айбет, юк бар сұрауларға рәмит месін оны. Дебаты – это возможность встретиться и услышать. Дебат – бұтен кандидаттарының вакилері білен шырашы баларының көзалауын ешіту мүмкінлігі. Сайлау алды күреші шул яғы білен файдалы. Агитация 17 мартқа қадар дәуім етешек. Дебат хам шығышларына ішкіндерінде Яңа ғасыр каналында 17 сағат 50 минутта, хам 11 сағат 15 минутта Бұлғар радиосында ешітірген мүмкін болашақ. Айсан Сабирова, Амир Зальшов, Яңа ғасыр каналы. Эш көлемі орта, мәшәғәтләр үстәлі. Сайлауға қадар 26 күн қолды. Президентлыққа кандидатларының түбәктегі штабында да қазір иң актив шыр. Мұнда күзәтушілерінің ұқыталар, сайлаушылар бәні шырашалар агитация материалларын әзірлейлер. Ил башлығы бұларға дәуа қылушыларының Татарстандағы штабларындағы шенлікні хабаршебез Гүзәл Әлімова күзетті. Зенит Фазан волейбол клубының бош тренері бүгін Владимир Путиннің түбәктегі штабында кезі тұра. Владимир Олегна кандидатының шанышлы зоты. Ишін ол волонтерлар білен оралашудан башлады. Шулы уақытта мұнда сайлаушыларыны қабыл етелер. Бүгінге Владимир Путиннің сайлау программасына 100-ге яқын Татарстанды тәқдимлер білен мұражағат еткен. Для меня задача... Әркім сайлауға барса менімді бұрышым шуңа ердем ету. Мұндағы ішке барлық бұш уақытымна сарыф етешекмін. 54 волонтер қазір Владимир Путиннің түбек штабында шли. Олар арасында Вадим Янгиров та бар. Доводить, доносить до людей осознанность выбора. Мұғайын, ең мұхиме сайлауының оңлап үшленерге тиешілі ғамәл екенін күшілерге жеткіру. Владимир Олегна кезу тәмамланғаннан соң волонтерларға истәлік имзасын қолдыра. Расскажите, какая тема была на первых дебатах? Кандидат Павел Грудининың республикадағы сайлау алды штабында дебатлар хақында фикер алышалар, агитация материалларының бірінші ілішін таратып бітірелер һәм күзәтушілер әзірлейлер. Территориаль сайлау комиссияларында шылау үшін 300 кіші оқытылған енді. Объем работы впереди большой. Іш бек көп, агитациядан тыш тауыш беру барышын контрольда тұтуына ұйыштырға керек. Біз мұны түп бұрышларының бірсі екенлігін аңлаймыз. Кандидат Ксения Собчакның Қазандағы сайлау алды штабында граждандарны қабыл етелер һәм күзәтушілер тұқлайлар. Штаб қызметкерлері қазір агитация материалары келіп жеткенлікті дебатларға әзірленелер. Мы будем участвовать в дебатах. Біз дебатларда қотнашашақбыз. Шулай ок телеканалардағы бұшлай уақытны да қолланырға жинабыз. Сергей Бабуринның республикадағы уәкілері бүгін не білен шығырлене біздің редакцияда бұл хақта мәғлімет жоқ. Президентлікке кандидат Владимир Жириновский, Максим Сурайкин, Борис Титов һәм Григорий Явлинскийның түбек штаб ларында сайлауға әзірлік дәвам итә. Гүзәл Әлімова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Сайлауны ұйыштырушыларының иғтибарын сайлаушылар исемлігінің шисталығына юнәлті ұшынды мақсат бән бүгін Милли Иштимағы Күзәту Бірләшмәсі вәкелләрі ил көләмінді пикетқа шықты. Аны Татарстанда да хоплайлар бір кішілік пикет республиканың өзәк сайлау комиссиясы бинасы янында ұзды. Мұнда исә студентларының актив граждандық позициясын көрсәтуін оңай бәйелелер, чүнке алар граждандық жәмғият үсіші үшін базы болып тұра. Россия өзәк сайлау комиссиясы мәғлүматларына қарағанда исемлік шисталығы бойынша іш дәвам итә. Быйылның бірінші ғинварына сайлаушылар саны 500 мыңға кеміген.
Мы ни в коем случае не умаляем деятельность Центральной избирательной комиссии. Без взяг сайлоу комиссии с ши житерлик тугл деп санамыйбыз. Оларның ишенлеги нашар яктан курсетмейбыз. Керисенше, бізнің ишенлег оларға ярдам юзінен олып барыла. Для нас, для самих Центральной избирательной комиссии. Узяк сайлоу комиссиясы ішін теп мақсат сайлаушылар есімлігінің шистолығы мұның ішін көп іш башқарла. Миграция қызметі білен бірлікте есімлікні дайми яңартабыз. Кімдір тіркелі, кімдір түші. ЗАГС идересі білен тұғыз үлімтеде харби қызметке шақырылушылар, суд органлары жинеетлерін өтеттіру идересі. Түрлі яқлап іш башқарла. Президент сайлауы барышын Татарстанда халықара күзетушілерді иғтибар өзегіне алашақ ОБСЕ, яғни Европаның еминлікні һәм қызметтәшлікні тәпіні туышмасынан келген вәкелдер бұл. Бүгін алар Республиканың өзек сайлау комиссиясы жетекшілігі білен ұшырашты. Мұндай вәкелдер Россияның 33 түбегінде шілейшек, шул есептен Татарстанда да. Халықара күзетушілер қойларда болып, нәрселер қорыға планлаштыра. Гелен Сайфединова репортажы. Татарстан үзәк сайлау комиссиясы вәкилләре һәм халыкара күзәтүчеләрнең танышуы бу. Алар 5 атна дәвамында бергә эшләячәк. ОБСЕ күзәтүчеләрнең республикадагы эше сайлау узгач 1 атнадан соң төгәлләнергә тиеш. Икесенең дә Татарстанга беренче килүе. Татарстан, when we come from Poland and Denmark, it's far away. Татарстан безнең өчен ерак төбәк, димәк мәдәниятләр аерылачак, иранергә кызыклы булыр. Без федераль хөкүмәт чакыру буенча килдек. Президент сайлауларының барышын күзәтәчәкбез. Мы пока смотрим город. Шәһәрне күрдек, очрашабыз, танышабыз, үзебезгә план билгелибез, нинди кыенлыклар булуын белешәбез. Бу вазгыятны аңлар өчен кирәк. Сайлау алды кампаниясе ничек оештырыла, сәяси фиркәләр үзләрен ничек тота, агитация барышы, алар барысын да күзәтәчәк. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе сайлауга әзерлекнең оешкан төстә баруын белдерде. Участокларның үштен видеокамералар қойыла, ә 42 жерде бюллетеннеріні автомат рәуште саны тұрған жойланма ярдамге келешек. Бүгін күзәтушілер мұны ішітіп білсе, олға таба орынларға шығып иренешек. Алар тілек білгілдер, тағын енді мені Қазаннан башқа, бүтін біздің шәһәрлерде тоже барып, қорарға, нешеганда тоже ішілер біздің алып бара. Россияда президент сайлауларын ОБСЕ-нің түрлі үйлерден келген 480 уәкілі күзәтәчәк. Бүгінгі Россияға 60 халықара күзәтуші келген, олар илінің 33 түбегінде эшләячәк. Сайлаулар алдыннан аларның саны арташак, инде 13 мартта тағын 420 шетел уәкілі килергә тиеш. Гүлнәс Сәйфетдинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Ул бүтін ғымырын театрға, тамашашыларға бағышлады. Россия һәм Татарстанның халық артисті Ринат Тәжитдинов бүгін 80 яшлік юбилейін белгілеп өтті. Оны құтларға зал тулы тамашашы, коллегалары, татар зиялылары келді. Республика жетекшілігі есімінен Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мұхаммедшин қатысты. Бұл минутларда Камал театрында оның юбилей кешесі бара, анда Альбина Асылгәрәева эшли. Альбина, кеше ничек уза? Хәйірлі кеше, Айгүл, шынланда мұнда бүгін театр бәйрәме. Юбилей кешесі сәғат 7-де башланса да, халық ярты сәғатке алдан киле башлады. Чөнки бүгін олар яратқан артисты белән күзге күз очрашып, оралышу мөмкинлегенә ие булды. Аның иҗаты гомергә омтылырлык түгел. Иң зур бәйрәм кашан кешегә 80 яш, һәм ул сәхнәдә уйный. Моннан да зур бәйрәм булмый кешегә. Ринат Тәжитдин 60 елға яқын ғұмырын Камал театрына бағышлаған артист. Ол ең жауаплы һәм тарихи рольләрін ойнаған шәхес. Муса Жәлил, Құл Ғали, Сүнген Йылдызларда Надир Мәғдүм һәм тағын дистәләгән рольләр башқарған. 2 ел элек ул театр артистларының иң юғары бүләге алтын битлік премиясына ие болды. Юбиляр бүгін нинди хисләр кешерә? Үзеннән сорадық. Бір атна бойына енді борышылып йөрейм, мәйтәм, ничек үтәр икән енді бу минем кишәм. Чөнки хәзер уйнарга яңа әйберләр юк. Әзрәк искерәк әйберләрдән инде уйныйм, бер ише зүг уйныйм инде әйбит. Һәм тиге ул бит инде һәр вакыт дулкынланасың. Кая гына кешеләр килми. Ул бөтен менә театрлардан, бөтен Татарстанның театрларыннан, Башкирядан күбесе килделәр менә миңа. Хәтта ул бер яктан куаныч, кызык, икенче яктан менә ул борчу. Бу менә ул яктан ни. Шуңа күрә борчылып көттем, әлбәттә, ничек үтәр дип. Үтәр Алла бисә, әйбәт кенә үтәр ул. Юбилей уңаеннан Ринат Тәжитдинне Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә котлады. Дуслык ордены белән бүләкләргә. Ол күп қырлы артист едім, неге дегенде шаян спектакльларына да, башқа спектакльларының ролінда өз-өзінчәлік білен ойнаған ұлы шәхісіміз. Туған күніңіз білен сау сәлемет еттіріп көп кіне еллар яшерге шошы сәхнәдән халқыны сүйіндірге. Кәмінде 80 яш тулуына қарамастан Ринат Тәжитдин алға табада тамашашыны өз роллары білен сүйіндірер деп күтіп қалабыз. Айгүл? Рәхмәт, Альбина. Камал театрында біздің хабаршыбыз Альбина Асылгәрәева эшләде.
Әлігі сағатқа шындай оңалықлар еді. Қысқа уақытла рекламадан соң сіздің хауа тұрыштырына мәлімет кетем. Әмін сізімді сау болашам, есенімен ешегіз. Триумф есть высшая награда тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Гузель Уразова хэм Ильдар Хакимов. 6 март Оренбург. 11 Самара. 12 Тольятти. 15 Кузнец. 16 Пенза. 17 Саратов. 31 март Ульян. 1 апрель Хозан. Татарстан Республикасы хэм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татаринформ мәгълүмәт агентлыгы. Иғтибар! Хозан! Уникас концертлар залы! 15 февральдан 25-на қадар Мунчаташ эстрады театры шамаламадық деген үрияңа тамашасын көрсетті. Келігіз, күтәбіз! Айдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзетлер шоу программасы біле бізді қонақта. Мен сені, аманда. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик Хезер шешкі тун 40 мың сумнан, мутон тун 9 мың сумнан баштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери Датсун от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. В честь открытия официального дилерского центра Nissan Кан Авто до минус 450 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок за новым Nissan в Кан Авто. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105, металлокерамика от 2,5 тысяч рублей и скидки на лечение 20%. Телефон для записи 560-99-22. Азина Авто удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. Азина Авто. Минская, 1. Телефон 512-12-12. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Новое время, новый стиль, новые автомобили. Старой доброй программе. А кому этого мало, полная версия тестов без купюр в нашем блоге. Открываем YouTube и в поисковой строке набираем «Автоблог про движение». И не забываем подписываться, чтобы можно было комментировать и задавать вопросы нашим ведущим о том, что вас интересует. «Автоблог про движение» на YouTube ответит на ваши вопросы про автомобили. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватрышы белән дәвам итә. Хаватрышының ягънашысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Үз үлчәмегез буенча сыйфатлы һәм арзан ошын мәсе телисезме? Daniel Meister млашанга ашырыр. Февраль ойында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Daniel Meister. Казан, Восстание, Урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә бавулы азнакайда сүрән көн көтелә. Кар яучак, температура 6 градус суык. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Ортаныш, Шалабугада болытлы һәм карлы, температура 5 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскийда болытлы һава көтелә, кар булу ихтимал, температура шундый ук 5 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта шулай ук карлы, температура 5 градус. Күньяк батышта Болгар, Бош, Пролида, Кор яуып бетәчәк. 9 градуска кадәр салкын көтелә. Үзәктә яшәүчеләрне шулай ук карлы көн көтә, температура 5 градус салкын. Алдагы көннәрдә һава торышы үзгәрешсез саклана. Башкалабыз Казанда өзе шамлытлы һава, кар көтелә. Температура 4 градустан 6 градуска кадәр салкын. Күньяк батыштан талгын җил. Атмосфера басымы Төркемеш бағнасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның шаштырма чадымалыгы югары 92%. Бераз магнит буран булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлеге сәхәт кемнәр шулар, сезне хаватырышы белән Альбина Шхабу таныштырды. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз.